Оқуға түсе алмай қалдың ба? Иә. Енді ата-анама не бетімді айтам. Мен де түсе алмай қалдым. Келесі жылы түсеміз. Келесі жылда түсе алмай қалсам ше? Көрерміз. Менің ауылға барғым келмейді. Ал менің қайтқым келеді. Жылама. Әлі-ақ бәрі жақсы болады. Мынау сенің жолыңа. Рахмет. Сосын. Газет сатып алдым. Пойызда оқырсың. Жол қысқартады ғой. Енді сені ұмытпай хат жазып тұр. Хабарлас. Әрине. Жазам. Мүмкін сен ойланарсың, жарайды. Келешекте бала. Кел. Қарным ашып кет. Біреусі маған, біреусі саған. Капустамен бар ма? Бар, міне. Ой, рахмет. Мынау маған. Мүмкін қаларсың. Жоқ. Ауылға кетуім керек. Бірақ бір жылдан кейін міндетті түрде келем. Саған не болды? Не оқып отырсың? Мәссаған. Ақмола Астана болғалы жатыр екен. Қалай? Астана Алматы емес пе? Міне, мынаны оқып көрші өзің. Қара. Назым, сенің пойызың келді. Болсаң, шенді неғып отырсың? Тұр. Науылды бұт кетпе, кәне. Жоқ. Тезірік жинал. Мен ешқайда бармай. Неге? Мен жаңа Астанада қалам. Шын айтасың ба? Иә. Бірге жүргенді ба? Әже, хат келді. Нана үсті. Ана қой. Оқы. Қаны. Қане, оқыш. Оқығанда көзім көрмейді ғой, не қыл дейсің? Сәлем хат, апа, көке, қалдарыңыз қалай? Бәр аман ба? Менен үлкен сәлем. Оқуға түсе алмай қалдым. Құдайым-ай. Енді сырттай тапсырамын депті. Менде барлығы жақсы, жұмысқа орналастым. Мәссаған не дейді? Жұмысқа орналастым дейді. Құдай атты. Жұмыстан жатақхана берді. Олармен бірге тұрамын. Апа, жылы киімдерімді бергіз беріңдерші. Менің заттарыма ешкім тиіспесін. Анада айттым мен.
бірге барайық дедің. Не сен, не мен баруымыз керек еді. Жалғыз өзін жібердің. Енді ойбай-ау, онда әпкесі болды ғой, содан кейін соны паналап кетті ғой. Оның күйеуі әскери адам. Басқа жаққа қызметке ауысуға тура келді. Қойшысын не бар еді сонда да. Шымкент, Алматы тұрғанда сол Ақмолада не бар? Өзі бір суық, ит байласа тұрғысы жер. Келіп жатқан дәнеме жоқ, жұрттар тұрып жатыр ғой бәрде. Қайта қиыншылықты көрбескен жақсы. Ал енді Ақмола түбі Астана болады. Менің қызым қайта ақылды. Оны айтқан ғой. 3-4 жыл болды. Болады жар, болмайды жар. Болады. Көп айтса, болады. Өзімнің елбасы ретіндегі міндеттерімді Апырмай, әне, тыңда. Қазақстанның мемлекеттік нышандарымен президенттің байрағын Қара, жаңа көрдің бе? санамыз Ақмолаға жөнелту салтанатты желісіне Ақмола, шақырдым сіздерді. Астана болып жатыр, ал. Айттым ғой. Тәуелсіз Қазақстан тұңғыш рет өзінің қалауымен Бәрекелді. халқының мүддесіне сәйкес өз астанасын Қызымыз таңдап дұрыс алды. жасаған екен. Бұл тарихи дұрыс болған ең бірінші екен. рет қазақтың тарихында шешіліп отырған мәселе. Ел тарихындағы, тағдырындағы маңызы мен мәні айрықша зор, теңдесі жоқ. Қызға да тойдым. Сандуғаш, левкастарды әкеп қойдық, қоймадан аларсыңдар, жарай ма? Жақсы, жарайды. Сәлем қыздар. Сәлем. Назым, қалайсың? Жұмыс қалай? Сәлем. Жұлдызды көрген жоқсың ба? 8-ші қабатта. Рахмет. Бұл қай қабат? Бұл 7-ші. Жақсы, көріскенше. Осы айда жатақхананы тезірек бітіріңдер деп жатыр. Үлгереміз бе? Үлгереміз. Күндіз-түні жұмыс істеп жатырмыз. Осы астанамызды неге Алматыдан Ақмолаға ауыстырды екен? Неге ауыстырса да, тағы да бір Алматы сияқты әсем қаламыздың болғаны жақсы емес пе? Иә. Астана Алматы сияқты болғанша біз қартайып шалбар шығамыз. Ештеңе жоқ, сен үйленіп, балаң мектепке барғанша Астанада адасып кететін боласың. Иә. Астананы Ақмолаға ауыстырған дұрыс па, бұрыс па, оны болашақ көрсетеді. Иә, дұрыс айтасың. Мен бәрібір қарсымын. Неге? Одан да біздің Шымкент астына жасамай ма? Ой, сен де Шымкент айт. Немене Шымкент? Бізде күн жылы шашлық 24 теңге, рахат. Онсы рас, бірақ. Беймарал жейсің. Ой, сәлем. Сәлем қыздар. Жоғаршы. Қалдарың қалай? Сендер тәттін жақсы көреді деп шоколад алып келдім. Рахмет. Жұмыс қалай қыздар? Қиын емес па? Үйреніп қалдыңдар ма? Иә, онша қиын емес. О, домбыра. Кімдікі? Жұлдыздікі? Жұлдыздікі? Жұлдыз домбыра тартасыз ба? Иә, жұмыстан шаршап келгенде анда-санда ойнайын. Жақсы. Жұлдыз, үйде қант бар ма еді? Жоқ. Сіз де жаман ойнамайтын сияқтысыз ғой? Кезінде консерваторияға тапсырып түсе алмай қалдым. Сөйтіп құрылыстан бірақ шықтым. Олай болса, шай қайнағанша бір ән айтып берсеңізші. Жарайды.
менің атпас ақтаңым, сенсіз батпас қырда қызыл күн. Ешбір ғажап саған тең келмейтіндей, қайдан келдің менің қылықтан? Көкшетаудан келген қылықтың. Түн ұйқымдай төрт бөліп, сен ойлаймын қылықтым. Әлі жүрмін шаршамай, жетегінде үміттің. Қылықтым-ай қылықтым, сағыныштың сары уайымы. Басымнан кешіп жүремін. Айтшы жаным, жалғанда жалғыз қайтып, қызық дәурен енді сүремін. Түн ұйқымдай төрт бөліп, сен ойлаймын қылықтым. Әлі жүрмін шаршамай, жетегінде үміттің. Қылықтым-ай қылықтым, түн ұйқымдай төрт бөліп, сен ойлаймын қылықтым. Әлі жүрмін шаршамай, жетегінде үміттің. Жетегінде үміттің. Я, рахмет. Жақсы ән екен. Я, жақсы. Ал, бұл ән кімге арналған? Бір құрылысшы қызға. Құрылысшы. Саған күшті берсеші. Отвертка ары жағына қоса берсеші. Сәлемет. Амансыңдар ма жігіттер, жұмыс қалай жүріп жатыр? Сәлеметсің бе? Қалайсыңдар қыздар? Қалайсыңдар? Сәлеметсің. Бүгін мұна екі бөлмені бітіріңдер де жоғары қарай шығыңдар. Бүгін ба? Иә. Қызықсыз, қалай бітіреміз? Уақытымыз жетпейді ғой. Білмеймін ештеңені. Мұна объектіні өткізу керек ертерек. Бітіріңдер. Қалай бітіреміз? Бітіре алмаймыз ғой бүгін. Түнімен ұйықтамасаңдар да бітіресіңдер. Алматыдан өкімет көшіп келе жатыр. Бір айдан кейін өткізуім керек. Қуат, неғып отырсың? Бар Светаға көмектес. Қазір апай. Жалқауланбай істеңдер жұмыстарыңды. Қалай, қаншалыпсыңдар? Қанағат қарын тойдырады дейді ғой. Дұрыс айтасың. Ал енді не істейміз? Анау көрші жатақханада дискотека болады, барамыз ба? Бәріміз де барамыз онда. Мен
шырақтап жылайды жылайды да көзің жасын болайды 18-ге жаңа толған жасар еңбектерінен өз бақытын сұрайды 18-ге жаңа толған жасар еңбектерінен өз бақытын сұрайды ай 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 ақ сәулем мен де сенің жақсы әнің болайын ақ сәулем мен де сенің жақсы әнің болайын Ал енді құйыңдар мына жерге су. Бәрін құйын ба? Осы өскенде өздерің жесіңдер осы помидорды. Қар жөндеп. Құдай берген құлындарымыз. Менің көмекшілерім сендер болсаңдар топ жұмысым өнбейді. Ақырын, андағын жүресің ғой жөндесеңші, андағы топырақты үгітіп сал. Иә, дұрыс айналай. Осы алтындарым ғой. Ей, биені қайда апарасың? Шаруаң болмасын. О несі? Ертең жұмыстан соң не істейсің? Сабақтан біраз тапсырма берген. Соларды орындауым керек. Сабақ дейсің бе? Қандай сабақ? Сырттай оқимын. Сессия болса жақындап қалды. Дайындалу керек. Оның дұрыс екен. Ертең менің Мейрамбек деген досым туған күні. Бірге барсақ қайтып? Жұмыстан шаршап шығам. Өзің бара бер. Орнымен көңіл көтеріп тұру керек. Бірге барайық та. Танымайтын ортада ыңғайсыз ғой? Жоқ, неге ыңғайсыз? Барлығы менің достарым, өзге ешкім болмайды. Менің ең жақын достарыммен танысасың. Ойланып көрейін, жарайды. Мүмкін барармын. Ойланатын несі бар? Көп болмаймыз. Құттықтаймыз. Біраз отырамыз да қайтамыз. Жүрші енді. Жарайды, барсақ барайық. Ал жиналсақ, құрметті достар, құрметті астаналықтар. Бүгін Мейрамбек досымыздың туған күні. Қош келдіңіздер. Әрине Мейрамбек барлық достарын жинап отыр. Ал енді кешімізді бастайық. Құрметті достар, жігіттер қанеге құйып отырыңдар. Тілекті бермес бұрын, мынау салаттан 90 түрлі салаттан алып отырыңыздар. Жігіттер қанеге құйып отырыңдар. Келмаңдар, қыздар. Қане? Қанеке? Минералкадан құйып жібер. Кел фантадан іш. Әрине кешімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Мейрамбекке айтылар тілектерді көп. Ортамызға Мейрамбектің досы, жан досы, қонақ қызмен келіп отыр. Иә, ал енді Дархан өз тілегінді айтып жібер. Қошемет! Қареке! Мейрамбек, туған күніңмен. Зор денсаулық тілеймін. Ұзақ өмір саған айтарым бар. Жастық шақ жанып тұрған гүл емес пе? Сол гүлдің нағыз өзі біз емес пе? Осылай жастық шақты Астанада өткізе беріп, өмірдің ең қызығы Астананың көтеріліп келе жатқан кез емес пе? Сол үшін алып қойайық, жігіттер, келіңдер. Алып қойайық. Ал, Дарханның тілегін алып қойыңыздар. Алып қой, ке. Жаңа алдыңыз енді алсаңыз тағы да. Мейрамбек үшін алып қой. Астана шы, кел. Жай шампан, кел. Алып қойсаңшы еді.
енді әрі қарай жалғастырамыз кешімізді. Жігіттер, қыздар. Ал енді жігіттер, қыздар, сәл сабырлық сақтаңыздар. Ортамызда Мейрамбектің досы Қарлығаш келіп отыр. Қарлығашқа сөз кезегін берсек. Қанеке, қошемет, шабалақ. Мейрамбек, бүгінгі туған күніңмен денің сау болсын. Басыңнан бақыт кетпесін. Астананың гүлденуіне барлығымыз атсалысып жатырмыз ғой. Астана сияқты өміріміз гүлденіп, көркейе берсін. Барлығыңызға соны тілеймін. Сол үшін алып қояйық. Не деген сөз, не деген тілек. Ал, Қарлығаштың тілегін алып қойыңыздар. Жігіттер, қыздар, Қарлығаштың тілегіне. Ал, жігіттер, ден сау болсын. Мейрамбек үшін алып қояйық ке. Қане, Мейрамбек. Рауза. Мейрамбек үшін алып қояйық. Ал, қыздар, жігіттер, біраз отырдық. Мейрамбектің туған күніне билейік. Объявляется антракт, антракт. Аспанда тырналар барады, айларда жылдарға толады. Жасым 24-ке келген соң, балалығым артта қалады. Балалықты еске алармын, жылдар бар жасқа толармын. Жасым 25-ке келген соң, жүрегімді іздеп табармын. Жылама махаббат, жылама, саған жылауға бола ма? Қайда жүрсің, Назым? Жұмысқа кешігетін болдық. Бол тез, жинал. Мен бармайым. Сен жылағанбысың? Көзің ісіп кетіпті ғой. Айтсаңшы, не болды? Әлде біреу ренжітті ме? Жарайды. Ой, сен де бір. Кешке келген соң сөйлесеміз. Бригадирге сен ауырып қалды деп айтам. Саламатсыздар ма? Сәлем. Дарханды көрген жоқсыздар ма? Қай Дархан? Сварщик. Анау екінші объектіде. Рахмет. Көтеріп жүр.
Дархан, Сәлем. сәлем. Неғып жүрсің? Не болды? Хабарсыз кеттің ғой. Жұмыс бастан асып жатыр. Менің уақытым жоқ. Өзім хабарласам. Дархан, мен... Жарайды, жақсы. Дархан. Жансұлу, мына құрылысқа ауысқалы жақсы болды. Анау Қуат деген жігіт бар ғой. Соты бәрін көмектесіп, біздің артымыздан соншалықты жанымыздан шықпай қойды ғой. Саған қырнап жүрген ғой ол. Қойшы. Не отырсың? Тұр жұмыс істе. Апай, Назым бүгін ауырып отыр. Саған не болды? Қатты ауырып отырсың ба? Мынаған не болды? Білмеймін. Ауруханаға апарайын ба? Жүр. Жұмысшылар демалатын орынға барып кішкене демала тұр. Жарай ма? Жарайды. Тұр. Жүре ғой. Назым, мен сені іздеп барып ем, ауырып шығып кетті дейді. Не болды саған? Жай ма? Жай. Басым ауырып. Не болды? Бері қараш. Не болды саған? Мен Дарханға барған едім. Неге? Не болып қалды енді? Мен сөйлеспей қойды. Қойшы, Назым, жыламашы. Болды, енді жылама. Жұмысы болып жатқан шығар. Болды. Жүр. Соған бола уайымда. Дархан. Мәке, мен қазір келем. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Не істеп жүрсің? Қалайсың? Не керек саған? Өткен түндегі уақиға. Өзің емес пе мас болып менен айрылмай қойған? Дархан, не деп тұрсың? Бұл қай мазағың? Мен не істеймін? Білмеймін, не істесең оны істе, жолама маған. Енді не істеймін? Ауылға не бетімді айтты.
Назым, мүмкін алдырып тастарсың, а? Не айтып тұрсың? Құдайдан қорықпайсың ба? Қалайша өз баламды қолыммен өлтірем? Сен әлі жассың. Өмірің алда. Некесіз баланы қалай дүниеге келмексің? Жоқ. Бәрібір жасанды түсіп жасата алмаймын. Бір рет күнәһар болғанымда жетеді. Сәбиімнің не күнәсі бар? Көрермін. Ал ата-анаңа не деп айтасың? Әзірше ештеңе айтпай. Қазір айтпаған мен артынан шындықты айтуға тура келеді ғой. Оны уақытында көрермін. Ержан, осы біздің қазақтың балалары. Бірдеңе болса сот болам дейді. Банкир, юрист болам дейді. Ал солардың ішінде құрылысшы болам деп армандайтындар бар ма екен? Айтшы. Бар шығар. Ана кірпішті алып бер маған. Иә, соны. Ал бауырым, сен кім болсам деп армандадың? Цемент қайдап барайын? Қоя сал. Иә, әркімде арман бар ғой. Ал менің арманым басқа. Кім болғың келеді? Айтсаңшы енді. Гаишник. Гаишник? Оқымайсың енді гаишникті. Не істеп жүрсің құрылыста? Ол үшін әскерге бар керек бірінші. Содан кейін оқуға түсу керек. Түсіндің бе? Өй, растворда бітіпті ғой. Болды. Қайсар, бері кіч. Қазір. Сен өзің жасай берім, мұнанды бітірсеш. Не болды саған? Тыныштық па? Назымды бір жігіт ренжітіпті. Қатты ренжітіп па? Иә, Назым 2 қабат. Жігіт алдап кетіпті. Жарайды, онда онымен ертең сөйлесем. Бол, уайымдама. Жүр кеттік. Бергел бер, Тархан деген сен ба? Ал мен. Не болды? Азымды неге ренжіттің? Сен кімсің, Қыздардың бригадирсің бе? Оттап тұрсың кесе! Не болды? Жұлдыз қиналып кетті. Ауылға қайтқаным дұрыс шығар. Туған атанам ғой. Түсінер. Шынымен ақ, сен қатты шаршап жүрсің. Босанғаннан кейін не істейсің? Жұмыс жасайсың ба әлде балаға қарайсың ба? Бір жағынан ауылға барғаның да дұрыс. Иә. Биыл мектеп бітіргенімізге 1 жыл толады.
сыныптастарым жиналайын деп жатыр. Айлығымды алған соң. Ауылға қайтам. Мыналар қайда жүреді? Осы көршінің үйіне жұмыртқалап жүрмейді енді. Көке! Апа! Кел балапаным, құлыным. Қызым, апырмай, белім-ай. Амансың ба, қызым? Қалай жеттің? Жақсы ма? Бар, апаң амандас, бара ғой. Апа! Кел, қоңыр қозым. Айналай. Үйге жүріңдер. Жаным-ау, хабар бере салмадың өзіміз күтіп Жоқ, алатын қуантайын едік қой. Қалайсың күнім? Жақсы ма? Оны қайтесің? Жүр үйге, жүр үйге. Әкесі, жүр. Сағындым. Жүр, жаным менің. Бәсе, түнде бір жақсы түс көрдім, сен келеді ғой деп ойлап жүредім. Көзім-ақ көтере салам ғой. Көкем-ау. Бәсе, жүрегім лүп-лүп таң атқалы. Жарығым, сенің келетінді сезген екен ғой мен. Ана, бұйыл шөптерін не қылайын деп жатырсыңдар? Былтырғы шөп. Қыстың ортасына келгенде жетпей қалған жоқ па? Содан ерте қамданып, молырақ жинап алайық дегеніміз ғой. Алға баста не жаңалық бар екен? Қалай барып қайттыңыз? Ай, келін. Шайда кепеш, қызым. Өзіміз құйып ішейік. Апа, мені шай. Ой, рахмет, айналайын. Әкесі шай. Шайыңыздың дәмі керемет екен. Келінің қайда? Көрші ауылға бір жұмыстармен барып келейін деп кетіп еді. Естідің бе? Жақында әлгі әшімнің қызы үйінде отырып бала туып алыпты. Қай әшім? Алға бастағы әшімді айтам. Масқара, әй! Ол қай қызы менің үшінші қызымен оқыған қызым екен? Баяғы үшінші қызы дей ме? Әлден кішісі деді ме? Әйтеуір бір қызы. Ой, әлгі біздің қыздармен оқыған қызы болды ғой. Сол, сен үйіңде анда-санда келіп жүруші еді ғой. Әй, жігітін тауып па өзі, ұстап па біреуді? Солай қалып па? Жігіт табылса үйде отырып бала туғыш ме еді? Ой, масқара бопты ғой, масқара. Алғы баста мен құдаларым тұрады ғой. Иә. Соларға қонаққа барғанды естідім. Солар айтып отыр, әсіресе әке шешесіне қиын болды дейді. Ой, бейшаралар үйінен шыға алмай қапты.
Апа, қазір. Анау класстастарың сені күтіп қалды ғой. Бол енді. Қазір. Назым! Таразда оқып жатырсың ба? Иә, биыл 1-ші курсты бітірем. Өзіңше ауылда боласың ба? Жоқ. Ертең қайтадан Астанаға кетем. Не үшін? Не болып қалды? Жұмыс. Ертеңгі пойызбен Астанаға кетем. Апа, көке, менің енді қашан келетінім белгісіз. Кешіріңдерші мені. Туған жерден, үйден жырақта жалғыз өзім не істей? Енді күнім не болмақ? Бұл да бір Алланың маңдайыма жазған сынағы шығар. Қайда? Түзелді. Қош болыңдар. Ауылым, апа, көке. Бәріңді де қимайын, бірақ амалым қанша. Енді бар күш жүгерімді тек жұмысқа, оқуға жұмсайын. Осы күнәмді жауып, адам болам. Қалайда көздеген мақсатыма жетем. Жетем.
Назым, жағдайың қалай? Сәлеметсіз. Күнің жақын ба? Иә, әлі біраз бар, 2 аптадай. Көмек керек болса хабарласып тұр. Сол бізде жұмыста бұрынғысынша объектіден объектіге ауысып жүрміз. Қайынының үйленіп, тойдың қамымен біраз жүріп қалдық. Ауылдан енді ғана келіп жатырмыз. Орналасып, сол. Бірдеңе болса хабарлас, иә? Жақсы. Жаратқан ем, өзің жар бола көр. Өзің сақтай көр, алтынымды. Не болды? Күнім-ау, күнім. Қоя қойшы. Не болды, балам. Не болды, күнім. Күйіп тұрсың ғой. Не болды, балапаным. Қоя қойшы енді. Қыстың. Құлыным, мен не істейін, сен мені жылатпашы. Қарызғана бешімізде баттық. Осыншама қиналатындай не жазып едім. Балапаным, сен не ауырмашы. Сәлің шыдашы, өзіміздің жылы емес болады. Ауылға барасың. Балам, бәрін жасай, апаңды да көресің. Шаршадым. Мына жер атриум болады, қабырғасы шыны витраждан жасалады. Жұмысшылар құрылыс материалдарын жоғары қабаттарға лифтпен көтеріп алады. Солай. Мына жер жақтардың барлығы да шыныдан болады. Түсінікті. Жұмыс қарқыны көруге тұрарлық. Қанша жұмыскер жұмыс істеп жатыр? Бұл жерде 2000-дай құрылысшы 2 ауысыммен жұмыс жасайды. 2000? 2 ауысыммен. Жұмыс күші жеткілікті ғой? Иә, жеткілікті. Ал еңбек қауіпсіздік ережелері дұрыс сақтала ма? Әрине, еңбек қауіпсіздігі техникалық қауіпсіздік қатаң сақталады. Жалақы жағынан ренжіспейсіздер ғой? Ай сайын беріліп тұрады. Түсінікті. Ішкі әрлеу жұмыстары қалай жүріп жатыр? Ішкі әрлеу жұмыстарын біз қазір жоғары қабаттан бастап біртіндеп жасап келе жатырмыз. Қазір барып біреуін көрсек болады. Жүріңіздер, барып көрейік. Қыздар, абайлап жапсырыңдар. Арасында уақ алып кетпесін, жарай ма? Саламатсыз ма, Назым? Саламатсыз.
Саламатсыз ба? Бұл қыз енді Назым әрлендіру бөлімінің жетекшісі, озат бригадирлеріміздің бірі. Бұл кісілер президент әкімшілігінен тексеріске келді, жұмыстың барысымен танысып жүр. Аха, енді өзің түсіндір. Назым, жұмыс қалай? Жақсы. Қалай жұмыс? Жөн. Жұмыс қарқыны қалай? Жаман емес. Ойдағыдай ғой. Иә, ойдағыдай. Дұрыс. Жұмысшыларының тәжірибесі мол ма? Иә, әрине. Тобыңда қанша адам жұмыс жасайды? 10 қыз, 4 жігіт бар. Өзің жұмыс жасағаныңа қанша болды? 5 жылдай болып қалды. Соңғы 6 айдан бері бригадирмін. Қалай, бригадирлік болмай ма? Ұнайды. Дұрыс. Жарайды, жұмысқа сәттілік. Біз кеттік. Жақсы. Сау болыңыздар. Назым, келесі техникалық бөлменің түс қағаздарын жабыстыра беріңдер, айтпаса Бүгін бе? болмайды. Мына бөлмені бүгін бітіріп, басқаларына ауысыңдар. Жақсы. Е, Сау уақыты болыңыз. қызы. Таныш балам. Қане. Мені мазаламаш балам. Әсет. Бір дегенім білеу, екі дегенім егеу, үш дегенім өскі. Әсет, әкеле ғой қолыңдаған. Бере ғой. 4 дегенім төсек. Саламыз ба, балалар? Үй салмаймыз ба? Кәнеке салаңдаршы. Қанша болды екен? Саламатсыз ба? Сәлеметсің бе? Балам. Әсет. Әсет. Әсет, мама келді. Әсет. Әсет, жүр. Келе ғой. Жақсы де. Жақсы, Сау жақсы, бол. жақсы. А? Сау бола ғой. Көріскенше. Жақсы, сау болыңыз. Сау бола ғой. Кел, ұста. Өзің төсің ба? Қазір абайла. Қане? Ақырын. Ақыл. Саламатсыздар. Сәлеметсіз ба? Мына бөлмені қашан бітіресіздер? Бітіргіміз келген кезде бітіреміз. Қалжыңдайтын уақыт жоқ. Бастық бізге тұсқаға жапсырыңдар деп жатыр. Қалауыңыз білсін. Телефоныңызды берсеңіз 1 сағатта бітіріп береміз.
Жарай. Сіздер онда 1 сағатта бітіріңіздер. Көрерміз. Менің атым Жұмабек. Жони десеңіз де болады. Жұмыстағы Жұмабекті білесің ғой? Иә. Кеше сонымен таныстым. Былай, жақсы жігіт сияқты. Кеше киноға шақырды. Бірақ мен ештеңе деген жоқпын. Қашанғы үйде отыра бермексің? Бармайсың ба? Жұмыс деп қала берсе сырттай оқып жатырсың. Өлетін болдың ғой. Бүйтіп жүре берсең, жастық шағыңның қалай өтіп кеткенде білмей қаласың. Ай. Жұмыс. Мен ол жігітті таним. Өзі көрікті, адамгершілігі бар, достарының арасында сыйлы жігіт сияқты. Мүмкін маңдайыңа жазылған бағың шығар. Көп сөзді қойда, шақырған жеріне бар. Әсетімді қайтем. Балаға мен қарайым. Балам бар екенін білсе, қалай қарар екен? Балада тұрған не бар? Барлығын ашып айт. Ол Шымкенттікі ғой. Ата-анасы білсе, қарсы болатын шығар. Сен әке-шешесімен бірге тұрмайсың ғой? Оған бар шындықты айтам. Солдырып жайқалған гүлдерін көктемнің бәріне бір өзім кінәлі кеше алмас ешкімде қатесін өткеннің қолдағы асылды уыстан шығардым жазықты жанымды емдеуге тұрмайды өткен күн көшінен оралмас бір арман жазылмас жүректің жарасын тырнайды өзекті талдырып өкініш оттары күйдіріп жандырып сағыныш шоқтары қинайды көп мені амал не көнемін көңілімнің көктемі келер деп сенемін. Рабочий день заканчивается, по домам, да? Хорошо. Салам алейкум. Уағалейкум. Здорово. Қалай?
Жұмыс қалай болып жатыр? Жартысын бітірдік. Кешке дейін бітіреміз. Темекі бар ма? Кеше киноға бардым. Қандай кино? Есімде жоқ. Ең бастысы бір қызбен бардым. Ол қандай қыз? Назым, сылақшылардың бригадирі. Анау 7-ші қабаттағы. Иә. Сен оны танисың ба? Баяғыда Миноборонада бірге жұмыс жасамыз, жақсы қыз. Сол енді үйленем ба деп жүрмін. Үйдегі әке шешемде үйлен деп қоймай жатыр. Оның үстіне жасты болса 27-ге келіп қалды. Үйлену керек. Жақсы қыз дедің ғой, ә? Жақсы қыз. Оның бір баласы бар екен, білесің бе? Қалай? Ол маған ештеңе айтқан жоқ қой. Енді өзің білесің ғой. Жұмабек. Саған не болған? Түрің бұзылып кетіпті ғой. Демек рас болғаны ғой. Баланың бар екен неге айтпағансың? Не, мені білмей қалады деп ойладың ба? Кешір. Мен... Мен... Өтірік айтып, менің басымды айналдырып алмақшы болдың ба? Ауылдағы ата-анама, туған туысқандарыма не бетімді айтам, а? Неге үндемейсің? Неге үндемейсің? Барып тұрған сайқал екенсің. Көргім келмейді. Canım benim küçükentay. Nazım? Ne oldu sağın? Неге жылап отырсың? Мені күтіп алыңдар, апаң. Ауылдан апаң келе жатыр екен ғой. Қуанбайсың ба? Жоқ. Мен ол үшін жылап отырған жоқпын. Енді не? Жұмабекпен сөйлестім.
балам бар екенін біліп қойыпты. Апаң болса ауылдан келе жатыр. Әсетті не істейміз? Демалып жатырсыз ба, апа? Иә, кішкене демалып жатырмын. Жұмыстан не кешігіп келдің? Объектіні бүгін өткізіңдер деп еді. Жаңа ғана бітірдік. Ой, Құдай. Ауыл қалай? Ауыл жақсы. Көкемнің денсаулығы ше? Оған не белі келер дейсің мен тұрғанда? Оның жағдайы жақсы. Ауылға неге келмейсің? Білесіз ғой, жұмыс. Бір жағынан оқуымда бар. Немене, оқу, жұмыс деп, немене біз өлгенде келейін деп пе едің? Несі? Өйтіп айтпашы, апа. Алтыным, жалғызым, Құдай бере салған құлыным. Әкең екеуміз әбден сағындық. Әкең әуелі маған көрсетпей жылап алатынды шығарды. Әйтеуір шыдап жүр ғой. Саған қарай ұшуға қанаты болмай жүр. Құлыным, алтыным, өзің жағдайың қалай? Жақсы ма? Жұмысың жақсы ма? Жақсы, апа. Сабағың дұрыс па? Сәлеметсіз бе, апа? Айналайын, кел, жақсы ма? Келе ғой. Бұл менің құрбым. Аты Жұлдыз. Бірге жұмыс жасаймыз. Сіздер танысып әңгімелесіп отыра беріңіздер. Мен қазір. Бара ғой. Иә, қалың қалай қызым? Жақсы, апа. Қай жақтан келдің қызым? Көкшетауданмын. Көкшетаудан? Қайсар, менің балам жылаған жоқ па? Жоқ. Әсет, кел балам. Жаным менің, жылаған жоқсың ба? Әсет, келші, айдеш. Алтыным. Жерлік кетті. Тағы да сүйші, кәл. Қайсар, қарай тұрасың ба, иә? Мен қазір. Айналайын, бұзаққа келгенге көп болды ма? Астанаға келгеннен бері Назыммен бірге жұмыс жасап, бір нанды бірге бөлісіп жеп жүрміз. Тұрмыстамын, бір қызым бар. Осында жоғарда тұрам. Әңгімелесіп отырсыңдар ма? Иә. Бәрі дұрыс па? Жақсы. Шай әзірлеп жіберейін. Әкесінен айнымай қылған. Балам, қайдан келдің? Біз кеттік. Жүре ғой, жаным. Біз кеттік. Қазір. Жаңа қызым бар деп еді. Мынауың ұл ғой. Қызым 1-ші класстан мектепті жақсы оқыған. Мектепті әлгі қызыл диплом берді, немене де әлгі? Аттестатпен. Ой, Құдай-ай. Я алтын медальмен бітірді. Сосын оқуға барамын деді. Жарайды деп, әкесі екеуміз тапқан таяң суырып қалтасына салып бердік. Оқуға түсе алмай қалыпты. Сөйтсе, звондай болайыншы, апай. Звондай ғой. Қызым оқуға түсе алмай қалыпты. Енді ауылға кел, құрсын оқу десем, жоқ, ят қой апа дейді. Содан сылақшы болып құрылысқа жұмысқа тұрды.
өзімен қатар қыздар да бар екен дейді. Сөйтіп жүріп Не істеп жатырсың? Дастархан жайып жатырмын. Әсет жылаған жоқ па? Жоқ, ол балалармен ойнап жүр. Апам қайда? Апам далаға шығып кеткен. Бір сағат бұрын кеткен. Қайда жүр екен, а? Жүр. Үй, апа вахтер жанында тұр ғой. Бар, тез алып келші. Бол. Ой, Костя, жол берші. Сөйтіп қызым жұмыс дегеннен кейін әлгі әрлеу бөлімнің бастығы болыпты. Бастық болғалы алтынымның жалақысы да жақсы, кейде бізге ақша да салып тұрады. Апа, мұнда тір екенсіз ғой. Иә? Жүріңіз шай ішіңіз. Барыңдаршы, тегі мен аш емеспін. Тамақтай болып қалды ғой, апа. Жүріңіз шай. Әңгімелесіп отыр едім, не болды сендерге? Мен сізге не сатып алып ем? Аты, не? Аты есіме түспей отыр. Жүріңізші көрсетем. Жүріңізші енді. Қойш, бара берші ары, тегі. Апа дейм, оның аты, Бериван деген орамал. Бериван? Иә. Айналайын. Жүріңізші, апа. Сау бол, айналайын. Жүріңіз, қазір сізге көрсетем. Мен соны көптен бері іздеп табамай жүредім. Қайдан тауып алдыңдар, а? Апа? Құдайым, жатақханаларың не деген ыстық. Біздің вахтерша қандай екен? Сөйлестіңіздер ғой? Иә, сөйлестік. Не айтты? Бәрін айтты. Біз жайлы да айтты ма? Айтты. Біз жайлы не айтты? Сендер туралы не айтсын? Өз жаңадан келген екен. Әрең дегенде жұмысқа кіріпті. Алқаш күйеуінен әрең дегенде ажырасыпты. 3 баласы бар екен. Айналайын-ай, өзі бір сондай керемет тамаша келіншек екен. Ей, сен жаңағы Бериван орамалың қайда? Ой, апа, орамалды қайтесіз. Жүріңіз, шай ішіп алайық. Орамал содан кейін көресіз. Жүріңіз. Сендерге не болды? Жүріңіз енді, келіп отырыңыз. Қайтеді мыналар сонша жырқ-жырқ еткендер. Сақтақтай. Алло, сәлеметсің бе, Назым? Мен Гүлшат Әбсаттар қызымын ғой, құрылыс департаментінен. Иә, қалыңыз қалай, Гүлшат апай? Жақсы. Өткендегі құрылыс мәселесі жөнінде хабарласып тұр едім. Иә. Айтылған құрылыс жобасы сендердің компанияларына жүктелді. Иә. Жақсы. Ертең кеңінен талқылайық деп едік, қалай қарайсың? Жақсы. Іске сәт, Назым. Рахмет сізге. Көріскенше.
сүйдім мен махаббат тату сенен білдім мен бағыңды өзіңнен асқан мәңгі бармамын көзіңнен көрем бақыт таңдарын аяулым сенсің асыл арманым жалынды Көгілдір аспан, шуақты күн, сүйікті қаланың кең көшесі, ал плеерде Астана FM. Мен арманыма асығып, мақсатыма жетсем деп келем. Астана радиосы ерекше жігерлендіреді. Келе балам. Жүр, мектепке шығарып салайын. Бүгін сабақтан қаншада шығасың? 5-те. Тентек болма, балам, жарай ма? Жарайды, мама. Сабақтан соң өзіміздің бақта кездесеміз. Келістік па? Иә, келістік. Күніміз. Балақай, неге көңілсізсің? Біреумен төбелесіп қалдың ба? Иә. Енді сен оған бола ренжіме. Ондай болып тұрады. Оған ренжіп отырған жоқпын, мен жігітпін ғой. Онда не болды? Қане айтшы, мен саған көмектесе алам ба? Маған ешкім көмектесе алмайды. Неге? Сен айт, мен саған көмектесейін. Шын айтасыз ба? Иә. Уәдемді берем. Онда менің папам болыңызшы. Қалай? Бәрінің папасы бар. Менде ғана папа жоқ. Маған папа болыңызшы, а? Енді ол қалай болады екен? Сіз көмектесем деп уәде бердіңіз ғой. Әсет, есікті аша қойшы, балам. Қазір, мама. Әсет, жүңлей. Кім екен, балам? Урчық қой. Көрші ма? Е. Төрлетті онда. Сәлеметсіз бе? О, батыр жігіт. Қалың қалай? Жақсы. Жай жүрсің бі? Тәте, думандан жүңлей ашылыпты екен. Соған Әсет мен барсыншы. Онда не бар? Онда крокодил, кинг-конг, динозавр, тағы не бір қорқынышты аңдар бар. Аю бар, бәр бар. Мен де барайыншы. Мен сендерге балмұздақ алып берем. Жарайды.
Алло. Иә? Мына құжаттарды әкімшіліктің құрылыс департаментіне тез апару керек. Кешегі құжаттар қайда? Мінекейіңіз. Мынау. Менің машинамен бар. Иә, жарайды. Өзім алам. Сау болыңыз. Алло? Иә. Иә. Жақсы, жарайды. Қашан? Түсінікті. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Бастық өзінде ме? Мен бастыққа ұқсамаймын ба? Жоқ, сіз бастыққа ұқсамайсыз. Неге? Сіздің мейірімді екеніңіз көзіңізден көрініп тұр. Ал бастық деген ұрысқақ болады. Бастық деген қорқынышты болады. Қорқынышты. Сол қорқынышты бастығыңыз келсе, мұнаны бере салыңызшы. Жарайды. Жақсы. Бір жаққа жиналдыңыз ба? Сізді шығарып салсам бола ма? Рахмет. Жақсы болар еді. Жүріңіз. Иә, жұмысыңыз қалай? Жақсы. Сіз дұрыс айтасыз. Кей кезде бастықтар деп ұрысқан кезде түрлері сондай қорқынышты болып кетеді. Онда бізге келіңіз. Сіздерге? Кім болып? Хатшы болып. Мен жүргізушімін. Айдауында жақсы. Хатшы дейсіз бе? Сонда сіз хаттасып қосымша табыс табасыз ба? Жоға. Жолда болған соң кіре салайын дегенім ғой. Бәсе. Бұрын мен ана бір үйде тұрмын. Қане, қайсы? Әне, ана үйде. Қандай әдемі ғимараттар. Шынымен де әдемі. Бұрын оның орнында жер болған. Мен сонда тұрғам. Ассалаумалейкум, тәке. Уағалейкум ассалам, Талғат. Қалғалай? Қалайсыз? Жақсы ма? Ата-анамыз сізге сәлем айтып жатыр. Бәрі дұрыс қой? Бәрі дұрыс. Сәлемет болсын. Міне. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсің ба? Маған ешкім хабарласқан жоқ па? Жоқ. Сағат 4-ке бөлім бастықтарын шақыр. Жиналыс өткіземіз. Жарайды. Болды. Бір кесе шай. Қазір.
Ал, отырысты бастаймыз. Ереке, жалпы құрылыс жұмыстары қалай жүріп жатыр? Сол жағалаудағы мектеп құрылысы бір қарқынды жүріп жатыр. Қазір айналасын көріктендіру жұмыстарына кірістік. 1-2 аптада мерзімді бітіреміз. Тек құрылыс материалдары уақытында жеткізіліп тұрса болғаны. Қамтамасыз ету жағы қалай? Құрылыс материалдарын уақытында жеткізу үшін қаржы тапшы болып тұр. Осы мәселе шешілсе, айтылған уақытта жеткіземіз. Жақсы. Жастар тұрғын үй кешеніндегі жұмыстар қалай? Сыртқы жұмыстар аяқталып қалды. Ішкі әрлеу жұмыстарына құрылыс материалдарын жеткізу мәселесіне кішкене қиындықтар туындап отыр. Тәке, кеден мәселе шешілді ме? Иә, кеден бекеттерімен сөйлестік, шаруа 1-2 күнде шешіледі. Жақсы. Ғалеке, осы тасымалдау жағын қолыңызға алыңыз. Қаржы мәселе шешіледі. Үкіметтен берілген ақша келесі аптада келіп түседі. Сол қаржыны тиімді етіп пайдаланыңыздар. Талғат Жарылқасынұлы, Иә. мен сізге бір сұрағым бар. Алдымен қаржыны қай салаға жібереміз? Алдымен әлеуметтік нысандарға аса көңіл бөлу керек. Үкіметтің талабы сол. Және, жұмысшыларға жалақы беру қалай? Жақсы, уақытында беріліп жатыр. Осы айда сыйақы бересің бе? Аздап. Мен іс-сапарда болам. Барлық мәселені менің орынбасарыммен шешіңіздер. Ылғи байланыста болып тұрам. Осымен болды. Іске сәт. Жақсы. Жолыңыз болсын. Жақсы, жолыңыз болсын. Елімнің тірегі бас қалам, арайлы астанам. Өзіңде өткен күндерді қимаймын еске алам. Қазағымның айбарын асырған астанам. Береке бірлік татулық жарасқан жас қалам. Береке бірлік татулық жарасқан
Попошның жүз попош. Сабағың қалай, қызым? Жақсы, мама. Әдемі? Қызым. Мыналарды қойып жіберші. Жүгір көмектес мамаңа. Бес алдың ба? Иә. Қанша бар? 4-5 алдым. 4-5 опты менің құзым. Жөнім сол. Кезінде мен де мектепте жақсы оқыған. Қойшы. Иә, немене? Папасына тартқы. Жоқ, мен сияқты. Мамасы өкпелеп қалды. Бүгін Назыммен сөйлестім. Жағдай қалай екен? Бір жігітпен танысыпты. Содан дұрыс па бәрі айтыры? Жақсы. Содан бері көңілі біраз көтеріп қалып еді. Бірақ... Немене бірақ? Ұнамай қалып па? Сол жігіті хабарласпай кетіпті. Жиғой. Мүмкін оның жұмыс істейтін жерін білетін шығар. Білей ме? Заңғар фирмасында жүргізуші деді ау деймін. Заңғар. Заңғарды білем ғой. Былтыр сол жердің кеңсесін жөндегенбіз. Жақсы білем. Ала ғой. Бәрін же. Ол қай жерде? Сарыарқан бойында. Думан деген қонақ үйге қарама қарсы. Сол жерде. Сарыарқа дейсің бе? Сарыарқа. Жиғой жаным сол. Ертең 5-5 алып келесің. Попошның жүз. Ана тілден жата берді ма? Жан. Назымбек Жанқызы, өткендегі жүргізушіге берген хабарландыру бойынша бір кісі келіп отыр. Кіре берсін бе? Иә, кірсін. Міне түйіндемесі. Дархан. Сәлеметсіз бе? Назым? Жағдайың қалай? Жақсы. Тұрмыс құрдым. Бар ойдағыдай. Өзің қалайсың? Үйленбепсің ғой? Сәті түспей жүр. Жүргізуші болуға жұмысқа келіп едім. Жүргізуші дейсің бе? Қыздарға алақ-жұлақ қарап отырып машинаны аударып тастап жүрерсің. Жоқ, Бара бер. Назым, кешірші. Сау бол. Өзің емес пе мас болып менен айырылмай қойған? Дархан, не деп тұрсың? Бұл қай мазақ? Мен не істеймін? Білмеймін, не істесең оны істе. Жолама маған. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз Заңғар фирмасының жүргізушісіз бе? Есіміңіз Талғат қой? Мен Талғатпын. Мен Назымның құрбысымын. Сізбен сөйлесейін деп ем. Не жөнінде? Қандай Назым? Назымға көптен бері хабарласпай кетіпсіз. Ол сізді күтіп жүр. Қайдағы Назым? Мен ешқандай Назымды танымаймын. Менің 2 балам әйелім бар. Мүмкін бірімен шатастырған шығарсыз. Басымды ауыртпаңыздаршы.
елордадағы бірқатар құрылыс нысандарымен танысты. Бұл тұрғын үйлер заманауи үлгіде салынған. Енді бір айдан соң мемлекеттік қызметкерлерге әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға беріле бастайды. Қаланың көркеюіне сүбелі үлес қосып келе жатқан компаниялардың ішінде Назым Бекжанқызының да фирмасы бар. Тұрғын үй кешендерінің барлыққа мерзімде толық дайын өткізген компания басшылығына елбасы ризалығын білдірді. Өзінің қажыр қайратын таныта білген Назым Келін болсаңдаршы, Құдай-ау. Ерекше атап өтті. Болсаңдаршы. Кел, не болып қалды апа? Бар. Бар ана, шақыр әкеңді. Назым туралы айтып жатыр. Сауық нысандары мен басқа да бірқатар әрі құрылыстардың пайдалануға берілетіндігіне байланысты Ол енді ой Құдай-ай неғып тұр? Құдай берсін құлын. Алтыным ақ құсым ау, адам болды деген осы. Жаңа Астана жағынан бой көтеріп келе жатқан біраз сәулетті тұрғын үй кешендері бар. Сонымен қатар елорданың көлік және инфрақұрылымын дамыту бағытындағы басымдықтар 2012 жылға дейінгі қаланың бас жоспарын жүзеге асыру тұжырымдамасымен 2006-2010 жылдарға Құдайға тәуба. Экономикалық мемлекеттік бағдарламасы жобасында туралы баяндайды. Сәлем. Сәлем. Кел отыр. Көңіл күйің жоқ қой. Адуа, бізге шай әкелші. Қайсар қалай? Қызың ше? Иә, бәрі жақсы. Мен Талғатты көрдім. Қайдан? Қалай екен? Не істеп жүр? Оның екі баласы, әйелі бар екен. Ауылдан ата-анам келе жатыр. Орден алғанымды көріп, құттықтайын деп. Оларға бар шындықты айтамын. Назым? 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамы қарсаңында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бір топ іскер әйелдермен кездесу өткізіп, оларға орден табыс етті. Солардың бірі Назым Бекжанқызы. Өзгермепті. Не ағып жатырсың? Тұр бар малға шөп сал. Қазір. Не қазір? Өзіңді көрер едім, тамақ бермесе жатып ішер. Болды, барам. Не болды? Оңбаған. Түс алды ма? Бара жатырмыз ғой. Жалқау неме десе. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз бе? Кешіріңіз, хатшығыз қайда? Хатшығыз? Сіз кімді айтып тұрсыз? Хатшығызды айтам. Хатшы менмін. Жоқ, кешіріңіз. Өткен жолы мұнда
Назым деген қыз отырып еді. Ол қайда? Менің атым Алуа. Мүмкін бастықта деп тұрған шығарсыз. Назым Бекжан қызын. Бізде басқа Назым деген ешкім жоқ. Бастық? Жарайды. Рахмет. Сау болыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мынау сізге. Гүліңізді әйеліңізге алып барып беріңіз. Не? Алло? Алло, Назым, сәлеметсіз бе? Бұл мен ғой, Талғат. Алло? Алло, Назым, сізге не болды? Мен... Кейін хабарласам. Жақсы. О, Әсет, қал қалай? Сәлем. Сабақтан келе жатсың ба? Иә. Жақсы оқып жүрсің бе? Жаман емес. Жарайсың. Назым? Бұл менің балам емес. Папа болуға уәде бергенім рас. Бірақ мен... Кешіріңіз. Алло, Талғат. Сен қайта берші, мен жаяу барам. Аха. Талғат дейсіз бе? Иә, Талғат менің жүргізушім. Жүргізушім? Иә, менің жүргізушім. Мама, аға маған папа болсыншы. Ол жақсы. Мама?
папа боласың ғой, иә? Сен маған уәде бергенсің. Әрине. Иә. Жарайсың. Мама, ертең ата мен әжемді қарсы алуға бірге барайықшы, иә? Кеш, балам. Апа! Ey altınım-ау, kızım-ау, жарық күнім-ау. Ей құлыным. Апа! Қойшы, жаным, жыламашы, қызым-ау. Неге ауылдағы келмей еттің? Мағамбет. Апа! Құрашы. Әкең екеуміз сені уайымдап өліп қала жаздық. Кезінде Астанаға кетсін деген әкең еді. Сол үшін талай. Енді соны да айтамысың. Болды, қойшы, болды. Жағдайың қалай, қызым-ау? Тұрмысқа шықтым. Тұрмысқа? Міне, немерелеріңіз. Немере? Сонда қалай? Әйелінен ажырасқан баласы бар, біреуге шықты. Маған ұқсамай ма? Талғат. Қызым-ау, бұның қалай? Неге айтпағансың? Жетім емессің. Әке шешем бар, ел қатарлы той жасап ұзатар едік қой. Келші маған. Әжең ғой. Ой, жаным, жарығым. Ей, кішкентай жарығым. Кешір мені. Жыламай енді болды, қойсаңшы. Тағдыр мені. Қой енді, болды. Аямайшы. Сынады. Келе қой. Қойшы енді, Құдай-ай, енді ел жұрттан ұят болады. Құдай-ай, мынау астаналарың қандай салқын. Апа, Астанаға көктем кеш келеді. Жүріңіздер. Бұлай. Келші маған. Қойш болды. Жүр, Астананы маған көрсетесің, екеуміз қыртынамыз. Немене келеді тұрады, балаға суық тимей ме? Жылама, жаным.